Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тәулік тынысы бағдарламасы жүргізушісі мен Бағжан Нұғманова. Тәулік тынысы бағдарламасының кезекті санын көркем өнер құндылықтарының жинағы болып табылатын музей тақырыбына арнамақпыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта Невзоровтар отбасы атындағы бейнелеу өнері музейінің кіші ғылыми қызметкері Жанар Әбдешова. Қош келдіңіз. Алғашқы сауалым, сұхбатымызды Невзоровтар отбасы музейінің бүгінгі тыныс тіршілігінен бастасақ. Сәлеметсіздер, шақырғандарыңызға қуаныштымыз. Енді біздің Невзоровтар отбасы атындағы бейнелеу өнері музейі жайлататын болсақ, бүгінгі күні тыныс тіршілігіміз қызу үстінде жұмыс жасаудамыз. Барлығына аян біздің музейіміз сонау 85 жылы өз ашылғанынан бастап көрмелер көп деген ұйымдастырып жатырмыз. Тұрақты көрмеміз бар. Соны Батыс Еуропа өнерінен бастап, бүгінгі күнгі міне Қазақстан кескіндеме өнеріне дейін біздің экспозициямыз тұрақты күнде жалғасуда. Онымен қатар бізде енді қаңтар айынан бастап жоспарланған көрмелер болады, көптеген іс-шаралар болады. Солардың барлықтары да бүгінгі күнге дейін жоспар бойынша өткізілуде. Олардың ішінде енді көрмелерге тоқтасақ, таяуда ғана Төлеуғазы Байгалиевтің жеке көрмесінің ашылуы болды. Және де бізде жыл бойы әрбір мерекелік іс-шараларға арнайы бір көрмелердің ашылуы өткізіліп отырады. Сол біздің және халықаралық әйелдер күні мерекесі аясында фарфор, фаянс, шыны кескіндеме өнері ұйымдастырылды. Және де Наурыз мерекесі қарсаңында біздің музейімізде өзіміздің балалар көркем студиясы бар. Сол көркем студияның балаларының шығармашылық туындылары да көрме, жаңа көрме болып ашылды. Міне онымен қатар, міне бүгінгі күні жай ғана көрмелер ұйымдастыру емес, онымен қатар бүгінгі күні біз осы жас өспірімді қамту аясында көптеген квесттер ұйымдастырып жатырмыз. Код да Винчи, тағы да басқа Курочка Ряба деп атаулармен әртүрлі бағытта квесттер ұйымдастырылады. Онымен қатар үлкен санаттағы адамдарға өнерсүйер қауым клубы ашылды. Ол қызу жұмыс жасауда, екінші жылға созылып бара жатыр, өзінің арнайы аудиториясын қамтиды. Және де келемдеуші деген адамда, келгісі келетін адамдарды ол клубқа қабылдаймыз. Ал енді міне бүгін осы таяуда ғана ашылып отыр, жаңадан сурет салып үйренем деген адамдарға арнайы сабақтар жүргізеді, көркем сурет сабағы. Ал енді жаңа айтып кеткенімдей, клуб аясында біз көптеген танымал суретшілердің шығармашылығымен таныстырамыз, шебер сабақтар өткіземіз соның аясында. Ал мына жаңадан бастап жатқанымыз, бұл жерде адамдар өздері бірінші қарындашты қалай ұстаудан бастап, танымал жаңағы суретшілермен қатарласа, сурет салғанға дейін білім алуларға мүмкіндіктері бар. Енді ең бір осы біздің музейдің үлкен орын алған жобамыз, ол міне былтырғы маусым айында біз жаңағы Дара деген үлкен қоғаммен бірлесе отыра, көздері нашар көретін адамдарға арнайы экскурсияны қалай тиімді жүргізу болады деген мақсатында жаңағы экскурсиялар ұйымдастырдық. Аудиодескрипция дейміз, көздері көрмейтін адамдар тактильді түрде экспонаттарды ұстап көріп, біз соларға жеткілікті экскурсия жүргіземіз. Және де құлақтары нашар еститін адамдарға деген сияқты тағы да сурда переводпен көптеген экскурсиялар жүргізеді. Бүгінгі күні экспозицияны толық қамтиды, жаңағы әрбір қалаған адамдарға жеткізілетіндей жан жақты жүргізеді. Ендігі сауалым, музей тарих пен тағылымның ордасы деп жатады. Осы пікірге көзқарасыңызды білдірсеңіз. Енді тарих пен тағылымның ордасы болғанда, енді музей саласының өзінің негізгі мақсаты музей бізге қалған мұраны сақтау және де оны болашақ жаңағы жастарға дәріптеу, солай ғой, насихаттау мақсатында жұмыс жасаймыз. Сондықтан да енді біріншіден біз оны жеткілікті, жан-жақты дәріс ретінде көрнекіліктерді пайдалана отыра, музейдің қорындағы бар экспонаттарды пайдалана отыра, сол жаңағы болашақ жастарға және де экспозицияны біріншіден қорды таныстыра отыра, біз соны жаңағы жеткілікті жеткізе аламыз деп түсініп білемін. Осы салада қызмет етіп келе жатқаныңызға қанша уақыт болды?
Мен енді музей саласына 2002 жылы келдім. Содан бері, міне санасақ, 20 жылдан астам уақыт жұмыс жасап келеміз. Өте жақсы. Невзоровтар отбасы коллекциясы соңғы уақытта қандай туындылармен толықты, осы жөнінде айтып өтсеңіз? Енді Невзоровтар отбасы жинағы біздің музей қоры өте үлкен. Бүгінгі күні 4000-нан астам кескіндеме, мүсін, графика, қолданбалы өнер туындылары бар біздің қорда. Бірақ экспозициямыздың тарлығына байланысты оның бәрі бізде көрме ретінде ұсынылмайды. Сондықтан да бізде бүгінгі күні 1/3 бөлігі ғана біздің экспозициямызда ұсынылуда. Ал жыл өте келе бізде музей қоры әр көптеген суретшілердің жұмыстарымен толықтырылуда. Ол мысалы айтсақ, жергілікті суретшілердің жеке көрмесінен кейін бізге сыйға картиналар келеді, тағы да бір тәсілдермен өз қорларынан алып кейбіреулер сыйға тартады. Сөйтіп бүгінгі күні музейіміздің қоры әлі де толықтырылуда, саны күннен күнге көбейіп келе жатыр деп айта аламыз. Өте тамаша. Ендігі сауалым, музейлер арқылы қаншалықты туризм саласы дамиды деп ойлайсыз? Музей арқылы деп айтсақ, туризм саласы бірден бір дамуы мүмкін, зор болуы мүмкін. Өйткені, жаңағы туристтер дейік, қалаға келген қонақтар дейік, олардың бәрі біздің қаламыздан бір көрнекі жерлерге барсақ, біздің халқымыздың салт дәстүрімен таныссақ деген, тұрмыспен таныссақ деп келеді. Сондықтан да ол қалаға келген қонақтарды осындай көрнекі орындармен таныстыруда музейдің маңызы зор деп білемін. Осы музейде қазіргі таңда өткізіліп жатқан мастер-класстар жөнінде айтып өтсеңіз? Музейде, енді жаңа айтып өткенімде, қайталап та кетейін, мастер-класстардың сандары өте көп. Олар біріншіден жаңағы айтып өттім ғой, өнерсүйер қауымы деп айттым, үлкен жастағы адамдар, мектеп оқушылары емес, олардың ішінде студенттер де болуы мүмкін, үйде отырған бос аналар, не болмаса жұмыста жүрген адамдар да уақыт тауып келіп отырады. Ол аптаның ішінде суббота, жаңағы сенбі күні болады. Сол кездері адамдар келіп, жаңағы суретшілердің шығармашылығымен таныса отыра, онымен қатар шеберлік сабақтар да өтеді. Міне өткен аптаның сенбісінде ғана киіз илеу деген шеберлік сабақ өтті. Міне үлкен кісілерге осындай жұмыстар жүргізсе, балаларға олар тұрақты бізде бірнеше жылға жалғасып келе жатқан арнайы тақырыптық шеберлік сабақтарымыз бар. Олар мектеп оқушылары, балабақша тәрбиеленушілердің барлықтары келіп, бізге осы шеберлік сабақтарын жиі-жиі өткізіп отырамыз. Тіпті көп болатыны маусым айларында балалар жаңағы лагерлер басталған кезде, не болмаса бір мерекелік шаралар болады, аналар күні қарсаңында жаңағы, міне бүгінгі күні де тапсырыстар түсіп жатыр. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлестік күніне орай балалар бір әртүрлі өз қолдарынан бірдеңе жасасақ деген мақсатында бізге тапсырыс береді. Біз оны сол көрсетіп, түсіндіріп, жасатып, бала соны өзімен бірге алып қайтады. Осындай мастер-класстар жиі өтіп отырады. Музейде қаншалықты жиі шаралар және де көрмелер өткізіліп тұрады? Енді жиі шаралар, көрмелер деген біздің бәрі, және айтқанымдай, олар жаңағы жоспарланады. Қаңтар айында жоспарға енгізіледі. Солардың бәрі тізбектеліп, сол жоспар бойынша. Міне бүгінгі күнге дейін өткен көрмелер олар бір бөлек, ал енді алдыға қойған бүгінгі күнгі көрмелерімізде алуан түрлі. Мысалы, Абай Құнанбаевтың туған күніне орай бізде тағы да бір шағын көрме ашылады. Онымен қатар міне бізде осы 2013 жылдан бастап үлкен шара ұйымдастырып келеді. Ол қаламыздағы емес, облыстағы, Абай облысындағы өңірдегі қолөнер шеберлерінің жұмыстарын бізде үлкен жаңағы фестиваль өтеді. Ол да фестиваліміз тақырыптық болуы мүмкін, не болмаса еркін болуы мүмкін. Мысалы, осыдан бір жыл бұрын тақырыптық болды, ол жаңағы домбыра жасайтын шеберлердің үлкен фестиваль өтті. Міне биылғы жылға да жоспарланып отыр, ол дегеніміз қазан айына екен, республика күніне аясында орындалғалы отыр. Ол дегеніміз осы Абай өңірінің, біздің облысымыздың бүкіл қолөнер шеберлерінің жұмыстарын жинақтап, сол үлкөрмеге ұсынбақшымыз. Онымен қатар енді көрмелер, жаңа айтқанымдай, жоспар бойынша жоспарланған көрмелер, жаңағы Виктор Николаевич Белослюдовтың туған 140 жылдығына орай жаңағы тағы да көрме ұйымдастырмақшымыз. Одан кейін бізде
Осыдан 10 жылдан астам болды өткізіп жүрміз, Семей суретшілерінің көрмесі. Ол 2 жылда бір рет өтеді. Сонда қарап отырсаңыздар, 2 жыл бойы жас суретшілер қандай жетістікке жетті, өзіміздің жергілікті суретшілердің 2 жылда жасаған жұмыстарын қорытындылай келе, сол үлкен көрмелер ұйымдастырылады. Міне, сонда қарап отырсақ, әрбір ай сайын не болмаса бір мерекелік іс-шараларға көптеген көрмелер ұйымдастырады. Ал енді көрмелерден тыс басқа да мерекелік іс-шаралар әрбір мерекеге ұйымдастырылып отырады. Ол көпшілік ағарту бөлімі жаңағы балалармен, студенттермен тағы да басқа салаларды қамти отыра осындай үлкен жұмыстар атқарамыз. Қазіргі таңда бұл музейге келушілердің саны артты ма, және жастардың қызығушылықтары қандай? Енді бүгінгі күні енді мониторингті де жүргізіп отырамыз ғой, сонда бізде бақылап отырсақ, күннен күнге келушілер саны көбейіп келе жатыр. Олар біріншіден жаңағы студенттердің саны көбейді, мектеп оқушыларының саны көбейді. Олардың барлықтары, жаңа айтып өттім ғой, квест ойындар жаңадан басталдық. Тек қана көрмемен ғана таныстыру емес, көптеген жаңағы шаралардың аясында басқа нәрселерді де қосу арқасында біздің күннен күнге келушілер саны көбейіп келе жатыр. Және де айта кететін, жаздың күні қалаға келген қонақтар мен және де шет мемлекет елдерден де көптеген қонақтар келеді. Біздің жаңағы келушілер саны арта түсті. Сұхбат соңында көрермендерімізге деген жылы лебізіңіз болса. Енді жылы лебізімізді білдірсек, осы қала тұрғындарын келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Бүкіл қазақстандықтарды құттықтаймыз. Қалаға келген қонақтарымызды және біздің Семей халқын біздің музейге шақырамыз. Есігіміз әрқашан ашық. Айтып өткен көрмелерді тамашалауға және де біздің осы мерекелік іс-шараларымызға қатысуларыңызға болады. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмысыңызға тек қана табыс тілейміз. Осымен тәулік тынысы бағдарламасының кезекті саны өз соңына жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.